Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Пришаптинскіде үйдің төбесінен су тамшылап, қабырғалар көгеріп жатыр. Небәрі 9 ай бұрын берілген пәтер неге тозып тұр? Алғыс айту күніне орай аймақ басшысының қатысуымен ауқымды іс-шара өтті. Мерейлі мереке жайлы сәлден кейін. Қарағанды облысында 40-қа тарта алаш автономиясының мүшесі анықталды. Есімдері көпшілікке таныс емес тұлғалар әлі де толық зерттеуді қажет етеді дейді ғалымдар. Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысында 70 отбасы тасқын қаупі төніп тұрған 180 елді мекенмен бірге суға кетеміз деп қорқып отыр. Өйткені күн жылыса болды, тұрғындар шелектерін дайындай бастайды екен. Қардың күрт еруінен төбеден тамшылап аққан су қабырғаларды көгертіп, шірітіп жатыр. Мәселенің мән-жайы әріптесім Мейрамгүл Салқынбаеваның репортажында. Екі баланың анасы Мадина Тоқбергенова жаңа пәтерге кіргеннен бер көргеніміз қалмады дейді. Қазірдің өзінде үйдің ішінде ауа жоқ, өйткені су сіңген қабырғалар көгеріп, пәтер естеніп кеткен. Қыс ортасында жаңа қонысынан қашып, баспанасына қайта оралған тұрғын әсіресе балаларына обал болғанын айтады. Екі баламыз бар, қайта-қайта ауыра береді. Осы қыста үйде болған жоқпыз біз бәріміз. Әке-шешем үйде боламыз. Шатыр алғашқы ерген қар суына шыдамаған тұрғын үйдің қолданысқа берілгеніне небәрі 9 ай болыпты. Төбеден аққан судан бір тәулік ішінде баспаналардың қабырғалары сөгіліп, терезе жақтаулары да қирай бастаған. Мердігерлердің салғырттығына күйінген жұрт көктемде күн күрт жылса, қауіп төніп тұрған 180 ауылмен бірге су астына біз де кетеміз деп жандарын шүберекке түйіп отыр. Иә, қазір мынандай жағдай, көктемде не болады? Кек шақыртты, кектар келді. Фотоға түсіріп, бәрін жазба кетті, абылай түкіне еткен жоқ. Бәрін көктемге нетеміз деп айтты, бірақ төбеден де ағып жатыр пока. Ал төбесінен су сорғалаған көпқабатты үйдегі барлық кем-кетікті мердігер компаниядағылар жөндейтін болды. Тұрғындардың өтініші бойынша жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шатырдан су ағатыны рас. Қазір шатырды қардан тазалап жатырмыз. Кейін пәтерлерде ол қылықтар да жойылатын болады. Құрылыс компаниясындағылар кеткен олқылықтарды бір аптаға жеткізбей түзейміз дейді. Келісім шарт бойынша олар жұмыстарды өз қаржысына жүргізуі тиіс. Айта кетейік, 72 отбасына 3 бірдей тұрғын үй салған мердігерлердің атына халықтан осымен 5-ші рет шағым түсіп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елімізде бұрынғы кен орындарындағы қазба байлықтар азайып келеді. Аймағымызда минералды шикізаттар жетерлік. Енді жаңа кен орындарына геологиялық барлау жұмыстарын жүргізу керек. Сонымен қатар, өңірде халықаралық стандартқа сай геологиялық зерттеу орталығын салу жоспарланып отыр. Геологиялық кодексінің жобасы өткен жылдың 1990 айында министрліктің сайтында салынған. Сол сайтқа кіріп, әркім өзінің ұсыныстарын білдіруіне болады. Геологиялық барлау жұмыстарына әркімнің жүрегі дауалай бермейді. Сондықтан шамасы келген, кез келген адам осы салаға кіріссе, оған шек қойылмайды. Геологтардың үлкенлігі Қарағандыда қалыптасқан, әрі жерасты қазба байлықтарының қоры да мол. Сондықтан минералды шикізатты пайдалану жиыны Қарағандыда өткізілді. Бұл жиынға өңірдегі жер қойнауын пайдаланушылар шақырылып отыр. Күн тәртібінде облыстағы геологиялық жұмыстарды дамыту және барлау істеріндегі кездесетін мәселелерін қарастырамыз. Геологтардың пікірінше, өткен жылы кен өндіру ісіне триллион теңге инвестиция салынған, ал оның 2,5% ғана геологиялық жұмыстарға жұмсалды. Мұндай қосымша қормен жаңа кен орындарын ашу мүмкін емес. Қарағандыда 2018 жылы халықаралық геологиялық зерттеу орталығын салу көзделуде. Зерттеу орталығы Қарағандыдағы университетте оқитын студенттердің кәсіби маман болып шығуына да септігін тигізбек. Қазгеология дүниежүзілік сапаға сай лаборатория жұмысын бастап жатыр. Ол яғни қазіргі австралиялық компаниямен келіссөздер өткізіп, бір жыл бойы енді мына келісімге келіп отыр. Осы жылы жұмысты бастаймыз деген ойдамыз. Яғни бұл лаборатория дүниежүзілік сертификатталған лабораториялардың бірі болады. Қазгеология комитеті биылғы жылы Жезқазған, Сәтбаев, Балқаш моноқалалары мен Шет ауданының айналасында жерасты қазынасына зерттеу жұмыстарын атқаруда. Негізінен геологиялық жұмыстар жүргізуге әуелі еліміздің инвесторларына, содан кейін шетелдік кәсіпкерлердің қаржы салуына мүмкіндік беріледі. Қарағанды кен орындарын пайдалануға 254 келісім шарт жасалған дейді комитет төрағасы. 2016 жылғы жағдай бойынша мемлекет баланс қалынған қорлар
Қарағанды облысында 54 алтын қоры бар, жалпы балансты қоры 294 тоннаны құрайды. 45 мыс кен орны бар, жалпы балансты қоры 13,5 миллион тоннаны құрайды. 33 қорғасын кен орны бар, жалпы балансты қоры 9,7 миллион тоннаны құрайды. Облыста көмір бассейні және бағалтастардың жерасты қазынасы табысты игерілуде. Сонымен қатар өңірде өткен жылы геологиялық жұмыстарға инвесторлар 9 миллион теңге қаржы құйған. Олардың ішінде Британия, Жапония, Корея, Түркі елдерінің үлкен компаниялары бар. Жаңабек Нағаров, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін алғыс айту күні. Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күніне арнайы белгіленген бұл мерекенің басты мақсаты еліміздегі ұлттар мен ұлыстардың өзара достығын нығайту, өзге ұлт өкілдерінің қазақ халқына деген шынайы құрметін арттыру және ел ішіндегі толеранттылықты сақтау. Көктемнің алғашқы күнімен дөп келетін аталмыш мерекені тойлаудан қарағандылықтар да қалыс қалған жоқ. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің қатысуымен Станиславский атындағы театрда ауқымды іс-шара өтті. Алғыс айту күні деп аталатын жаңа мереке елімізде биыл екінші рет аталып өтуде. Тонның ішкі бауында жарасқан 130-дан астам ұлт пен ұлыстың қазақ халқына және бір-біріне деген ризашылықтарын білдіруді көздейтін бұл мерекенің 1 наурызға белгіленуі де тегін емес. Дәл осы күні 1995 жылы Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған болатын. Мерейлі күнге орай ұйымдастырылған іс-шарада облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құттықтауын жеткізді. Осы мереке қарсаңында ел алдымен партияның және дамуына қосқан үлесі үшін ардақты ардагерлерімізге алғысымызды білдіреміз. Сондай ақ аймақ басшысы өз сөзінде қаламыздағы этномәдени бірлестіктердің халықтар достығын нығайтудағы рөлін атап өтіп, олардың өкілдеріне алғыс хаттар мен партиялық билеттер табыс етті. Өткен ғасырдың басында Кеңес одағының түкір-түкірінен тар жолмен тайғақ кешіп келген ұлттарды қазақ халқы құшақ жая қарсы алғаны және тұрмыстың қиындығына қарамастан бүтінді бөліп, жартыны жарып жегені тарихтан белгілі. Сол ауыртпашылықты бірге көтере білген үшін өзге ұлт өкілдерінің бүгінгі ұрпақтары қазақ халқына дән риза. Не сломались. Бүгін қазақ халқына, қазақстандықтарға алғыс айтатын күн. Себебі біз қиын жылдардан бірге өттік. Соның арқасында қазір елімізде тыныштық, татулық және өзара түсіністік салтанат құрып тұр. Бұл барлық Қазақстан халқына ортақ мереке. Салтанатты жиын мерекелік концертпен жалғасын тапты. Түрлі түсті киім киген өнерпаздар еліміздегі тату тірлік пен береке бірлікті жырға қосып сахналады. Жиын барысында ұлтымыздың ауыр жылдарынан сыр шертетін арнайы көрме де ұйымдастырылды. Арман Кенжебек, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев өткен жылдың қорытындысын талқылады. Облыстық әкімдікте жол қозғалысы қауіпсіздігі бойынша облыстық комиссияның отырысы өтті. Елбасы жолдауындағы адам капиталын жақсарту үшін аймағымызда көлік апаттарының санын азайту мен адам шығынының көрсеткішін төмендету мақсатында туындайтын мәселелердің шешімін табар жол іздеп көрді. Қарағанды облысының әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жиын барысында үш мәселе бойынша сөз қозғады. Біріншісі жол көлік апаттарын тудыратын мәселелер. Осы сұрақтың айналасында жергілікті полиция қызметкерлерінің басшысы Жалғасбай Жақаев сөз тізгінін алды. Жолдарда жағдайды тұрақтандыру үшін іс-шараларды іске асырудың арқасында көлік оқиғаларының саны 8,5%-ға төмендеді, ал адам шығыны 13,3%-ға және зардап шеккендер саны 12,6%-ға азайды. Профилактикалық жұмыстар да жүргізілуде, дейді Жалғасбай Жақаев. Былтырғы жылға қорытынды жасасақ көлік апаттарының саны 871-ден 797-ге дейін азайған, ал адам шығыны 173-ден 150-ге дейін төмендеді. Өткен жылмен салыстырғанда көз қуантарлықтай өзгерістері бар. Жол көлік апаттары орын алған оқиғалар саны айтарлықтай азайды. Ал отырыс барысында қарастырылған екінші мәселе осы көлік апаттарын тудыратын жол жүйесінің жағдайы болды. Дегенмен тіркелген көлік апаттарының басым бөлігінің салдары қатты жылдамдық болса да жол мәселесін айналып өтпеді. Ал үшінші мәселе жол көлік апаты орын алған жағдайдағы көрсетілетін медициналық көмек.
Бірақ аймақтық денсаулық сақтау басқармасының басшысы жиынға тың дайындалып, медицина саласында қиындықтар жоқтығын айтты. Оң нәтижелер негізінен 75 бейне магнитофондар және жол полициясы 23 арнайы техниканы сатып алу арқылы мүмкіндік жасалғандығын аймақ басшысының бірінші орынбасары ескерді. Көлік қозғалыстарына қатысты сақтандыру шаралары іске асуда. Жол мәселесін жауып тастаса, ұсақ түйек мәселелер ғана қалады. Дегенмен тұрғындар қолайсыздық сезінуде. Біреуін барып сұрасаң, жолға қатысты жақсы ештеңе айтпайды, шешімін таппайтын мәселе болмайды. Мұны да шешу керек. Асылбек Дүйсебаев жергілікті полиция қызметінің басшысына көлік оқиғасын алдын алу мен азайту үшін қажетті іс-шараларды толық талдау жасау тапсырмасын берді. Жол көлік апатының көрсеткішін төмендетіп, кездесетін мәселелердің барлығы дерлік шешімін табатын болды. Айжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Биыл Алаш автономиясының құрылғанына 100 жыл. Алайда бүгінгі қазақ елінің іргетасын қалаған арыстардың еңбектерін зерттеуге және бағдарламаларын жүзеге асыруға жауапты органдардың өздері құлықсыздық танытып отыр. Бүгінде аймағымызда Алаш автономиясының 40-қа тарта мүшесі анықталған. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде Алаш автономиясының 100 жылдығына және Сталинді қуғын сүргін құрбандарына арналған республикалық конференция ұйымдастырылды. Республикалық конференцияға еліміздің оқу орындарының ғалымдары, алаштаншылар, жергілікті билік өкілдері қатысты. Ғалымдардың айтуынша, Алаш автономиясы 1917 жылы желтоқсанда Орынбордағы 2-ші жалпы қазақ съезінде жарияланған. Автономия аясында Алаш үкіметі құрылады. Уақытша астанасы Семей қаласы төрағасы Әлихан Бөкейханов болып бекітілген екен. Жергілікті тұрғындар Әлихан Бөкейханов, Әлімхан Ермеков, Жақып Ақбайыптар жайында шамалы біледі. Ал аймағымызда Алаш орда үкіметінің азаматтары көп болғанымен, әзірге автономия менің құрамы жайында деректер аз. Біраз азаматтардың аттары қазір шығып атыр. Үшеудегі болмайды. Бір 20-30-40 азаматтардың аттары бүгінгі күні бізге белгілі болып отыр. Қанша адам қатысты деген мәліметтер бүгінгі күні жоқ. Ол біздің облыс түгіл, мен ойлаймын, республика деңгейінде де жоқ шығар. Бұл жұмыстар әлі алдымызда тұр. Үлкен бір зерттеу салатын алдымызда қойған бір мақсаттардың бірі деп санаймыз. Өткен жылы Әлихан Бөкейхановтың мерейтойы елеусіз күйде өткізіліп, аудан атын беру кейінге шегерілсе, өзге де арыстардың халыққа сіңірген еңбектерін көпшілік біле бермейді. Тіптен кейбір жергілікті өзге ұлт өкілдері Әлиханның еңбектерін білмегендіктен аудан атын беруге де қарсы шыққан. Бұл жағдайға Алаш автономиясын зерттеуге нұсқау беретін жауапты органдардың өздерінің немқұрайды қарауы себеп болып отыр. Алаш арыстары бар жағдайды ескеріп, мемлекетімізді өркендету бағдарламасын жасап кеткен. Енді осы бағдарламаларды заңға енгізу қажет дейді ғалымдар. Мемлекет мемлекеттік өкілеттіліктердің тармақтарының арасындағы биліктерді бөлу сияқты үлкен келелі мәселелерде осы Алаш зиялыларының кезінде 20-шы ғасырдың басында қазақтың тәуелсіздігі үшін жер, тіл мәселесі қазірде өте өзекті болып отыр. Сондықтан олардың істерін, олардың ойлағандарын, олардың бағдарламаларын әрине біз қолданысқа енгізуіміз керек. Алаш орда үкіметінің көсемі Әлихан Нұрмұхамедұлы қазақ елі Жапония сияқты ұлттық демократиялық бағытты ұстанса, өзге елдердің алдына шығатын ғылыми түрде дәлелдеген. Алаш идеясы мемлекеттің идеясы дейді тарихшылар. Ал Алаш орда үкіметінің бағдарламасын заңға енгізу уақыт еншісінде. Жаңабек Нар, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық кәсіпкерлер сот төрағаларының қызметіне көңілі толмайтындығын прокуратураға мәлімдеді. Сөздерінше, судьялар үкімді заң бойынша емес, ішкі түйсікпен шығарады. Сондықтан бүгінде көп мәселелер дұрыс шешілмей жатыр деді облыстық кәсіпкерлер одағының мүшесі Николай Абыт. Сонымен қатар жиында кәсіпкерлерге жасалынатын қысым мәселесі де қозғалды. Бүгінде елімізде жеке кәсіпкерлікті дамытуға ықпал ететін моратория жарияланғанымен, бизнес жүргізуде әкімшілік кедергілер тыйылар емес. Қарағанды облыстық прокуратурасы ұсынған дерекке сүйенсек, тексеріс барысында бизнес субъектілерін құқығын бұзғаны үшін 24 қызметтік тұлғалар жауапкершілікке тартылды. Олардың ішінде 5-еу басшылық қызметіндегі, ал 19-ы тергеуші. Сондай ақ жылыту жүйесіне заңсыз тексеріс жүргізген үшін Қазбек би ауданының әкіміне әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 173-ші бабына сәйкес 150 000 теңге көлемінде айыппұл салынды. Жауапкершілікке тартылған барлық тергеушілер қызметтен босатылды. Сонымен қатар 6 бөлім басшылары қатаң сөгіс жарияланды. Ал 2 тергеуші Базарбаев пен Кирилюк жұмыстан босатылды.
Қарағанды облысындағы кәсіпкерлер одағын мүшесі Николай Аптың сөзінше, мұнда жағдайлардың орын алуы сот төрағаларын дұрыс жұмыс жасамауын салдарынан. Оның айтуынша, егер сот қызметкерлері үкімді ішке түйсікпен емес заңға сүйене отырып шығарса, көптеген мәселелер тез шешімін тауып, келеңсіз жағдайлар орын алмаушы еді. Туындаған мәселені прокуратура бойынша мен сотқа барып бірден шешімге келер едік, дейді Николай Апт. Менің бір өтінішім бар, жергілікті сот төрағаларының жұмысы жақсарса екен, олар өз қызметін дұрыс атқаратын болса, біз туындаған мәселені прокуратура арқылы емес, тікелей сот арқылы шешуші едік. Мәселен, шенеунік заңды бұзды делік, онда біз тікелей сотқа барып шағым түсіріп, ол өз кезегінде заңға сәйкес үкім шығарғанда қалай болар еді. Ондай жағдайда біз прокуратураға не болмаса басқаларға шағымдана бермей тікелей сотқа жүгінуші едік. Жиын барысында бас прокуратураның нұсқауымен облыстық прокуратура ойластырған бизнесті жақсартуға бағытталған жол карта таныстырылды. Бұл құжатты құқық қорғаушылар кәсіпкерлермен бірлесе отырып жасаған. Маңызды қағаз 7 бағыт бойынша жұмыс жасамақ. Алқалы жиын сонда бизнесті қорғау шаралары бойынша тексеріс жұмыстары жалғасын табатыны жайлы шешім қабылданды. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші наурыз алғыс айту күні ғана емес, сонымен қатар халықаралық азаматтық қорғаныс күні. Әлемдегі барлық техногендік, климаттық апаттардың алдын алуға қызмет ететін қорғаныс саласының бұл түріне артылған міндет көп. Атаулы күн қарсаңында ұлттық ұланға қарасты 52-де 859 әскери бөлімінде мерекелік іс-шара өтті. 1990 жылы халықаралық азаматтық қорғаныс ұйымының 9-шы сессиясында бүкіл әлемдік азаматтық қорғаныс күнін 1-ші наурыз күні атап өту туралы шешім қабылданған болатын. Жалпы бұл күнді атап өту 1931 жылы алғаш рет Франция елінде өткен. Ал Қазақстан Республикасы 1997 жылдан бастап абыройлы ұйымның мүшесі болып табылады. Қарағандыдағы 52-де 859 әскери бөлімі еліміздегі азаматтық қорғаныс саласына бағытталған үш бөлімнің бірі. Осы уақытқа дейін жалғыз орталық өңір емес, еліміздегі барлық аймақтарында орын алған апаттардың алдын алу және құтқару шараларына белсене қатысып жүр. Бүгінгі төл мерекелерін орай өткен мерекелік шараға әскери бөлімнің ардагерлері, офицерлері мен жас сарбаздары қатысты. Қазақстан Республикасының ұлттық ұланына қарасты орталық өңірлік қолбасшылығының 52-де 859 әскери бөлімінде бүгін халықаралық қорғаныс күніне және де қайырымдылық айту күніне байланысты көптеген іс-шаралар өтілуде. Бұл іс-шараларға біздің деген ардагерлер шақырылды, әскери бөлімінің офицерлер, сержанттар және сарбаздар қатысуда. Бүгін 52-де 859 әскери бөлімінің алғашқы рет толық құрамда жиналып отыр. Олай дейтінім, жылдың қай мезгілінде болмасын, бөлім сарбаздары мен қызметкерлері еліміздің түкпір-түкпіріндегі апат ошақтарын аттанып кетеді. Халық амандығы үшін абыройлы қызмет етіп жүрген офицерлер мен сарбаздар атаулы күнге орай әртүрлі марапаттарға ие болды. Әлем дамыған сайын әртүрлі апаттардың туу мүмкіндігі де арта береді, дейді әскерилер. Сондықтан сақтандыру жүйесін күшейтуді жедел қолға алып, төтенше жағдайларға ықпал етудің сапасын арттыру қажет. Ал табиғи және материалдық ресурстардың қауіпсіздігі мемлекетіміз үшін басым бағыттардың бірі болып қала береді. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Одан әр жалғастырайық. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті ювеналды полиция қызметіне 40 жыл. Кәмелетке толмаған жасөспірімдердің ісін қарайтын арнайы бөлім 1977 жылдың ақпан айында құрылған болатын. Сол уақыттан бері бөлім қызметкерлері мектеп жасындағы балалар қылмысымен үздіксіз күресіп келеді. Атаулы күнге орай арнайы мерекелік шара өткізіліп, осы саланың үздіктері марапатталды. Ішкі істер саласының ювеналды полиция бөлімі құқық қорғау саласының ең қиын қызмет түрі десе де болады. Себебі кәмелетке толмаған балалармен жұмыс істеу психологиялық дайындық пен асқан ептілікті қажет ететін жұмыс, дейді мамандар. Бақытгүл Қаржасбекова да атаулы күнге орай облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталғандардың қатарында болды. Тәжірибелі полицейдің айтуынша, жасөспірімдердің ісін қорғау кімге болмасын оңай тимейді. Аудан әкімінің, қала әкімінің алғыс хаттарымен марапатталып, жергілікті полиция қызметі басқармасы бастығының жеке бұйрығымен ақшалай сыйлық алып жатыр. Полиция бөліміне тоқтала кетсек, біздің бөліністе
облыс бойынша қолайсыз отбасылар және кәмелетке толмаған жасөспірімдермен қарсы күрес. Жалпы Қарағанды қаласы бойынша 2000-нан аса жасөспірім ювеналды полиция бөлімдерінде тіркеуде тұр. Оның көбі міндетті орта білім алудан бас тартқандар. Қазіргі таңда мінезі қиын балалармен 300-ге тарта ювеналды полиция қызметкерлері жұмыс жасауда. Ал өздері қызмет ететін бөлімнің 40 жылдығы қарсаңында марапатталған полицейлер басшылық шешімімен ақшалай сыйлықтарға да ие болды. Айдар Дәуренұлы, Жанайдар Майкен, Олжас Ғаппасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығы. Сарыарқа хоккей клубы плей-офф сериясындағы 3-ші кездесуінде үздік атанды. 28 ақпан күні Чехов қаласының Звезда командасымен күш сынасқан қарағандылық ұжым 1-0 есебімен жеңіске жетті. Бұл жерлестеріміздің плей-офф сериясындағы 2-ші жеңісі. Ойынның алғашқы минуттарынан ақ екі команда жоғарғы қарқынды ойын өрнегін көрсете білді. Кездесудің бірінші кезеңінде есеп ашылған жоқ. Тек екінші кезеңде жерлестеріміз ұтымды шабуыл ұйымдастырды. Артур Сарваров бастаған бұл қарымта шабуылдың нүктесін қарсыластарының осал жерін таба білген Михаил Анисин қойды. Михаил осы ойындағы жалғыз соғылған шайбаның авторы атанды. Хотел бы поздравить всех болельщиков Караганды с победой. Ең алдымен қарағандылық жанкүйерлерді жеңіспен құттықтаймын. Бұл кездесу оңайға соқты деп айта алмаймын. Қарсыластарымыз бірінші кезеңде есеп ашуға мүмкіндік бермеді. Бірақ екінші кезең басталған уақытта ұтымды шабуыл жасап, есеп ашып, соның арқасында жеңіске жеттік. Бапкерлердің қойған талаптарын толығымен орындадық деп ойлаймын. Жеңіс құтты болсын. Кездесу жайында Сарыарқа ұжымының бас бапкері Вадим Епанчинцев өз ойын білдірген болатын. Оның айтуынша осы ойында команда мүшелері барлық қойылған талаптарды орындай білді және соның арқасында жеңіске жетті. Жерлестеріміз плей-офф сериясындағы 4-ші ойынын қонақтарын айдынында наурыздың бірі күні өткізетін болады. Сарыарқа бұл жолы да Звезда командасы арасындағы ұпай айырмашылығын арттыра түсуді көздеп отыр. Айдар Дәуренұлы, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кино тобының мүшесі гитарашы Юрий Каспарянның бірге сүймелдеуімен өтетін симфониялық кино концертіне дайындық басталып кетті. Рок жанрындағы музыкалық жобаға ресейлік өнерпаздармен қатар қаламыздағы Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестігінің әртістері де жұмылдырылған. Бұл симфониялық оркестрдің алғашқы дайындығы. Көбіне тек классикалық шығармаларды орындайтын өнерпаздар үшін рок-концерт үлкен тәжірибе болмақ. Аңызға айналған «Кукушка», «Группа крови», «Перемен» тағыда басқа танымал туындылар жанды дыбыста жаңаша түрде орындалатын болады. Музыканттар күніне бір сағаттан дайындық жасап, сықтау жұмыстарын жүргізуде. Очень приятно выступать, вообще работать. Әрине, кімге болмасын, әлемдік деңгейдегі музыкантпен бір сахнада өнер көрсету үлкен мәртебе. Кино тобының әндері көпшілікке таныс, жанкүйерлері жатқа біледі. Дайындығымыз ойдағыдай жүріп жатыр. Бәрі сәтті өтеді деген үміттемін. Еске сала кетсек, Қарағанды қаласының тұрғындары мен шаһар қонақтары симфониялық концертті 12 наурыз күні Серік Сәпиев атындағы бокс сарайында тамашалай алады. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар ғой тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жеткенше, аман сау болыңыздар.